Саламатсыздар ма, достар? Менің арнама қош келдіңіздер. Егер де тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Ал бүгін сіздермен бірге долана тосабын дайындайтын боламыз. Долананың денсаулыққа пайдасы мол екенін ескерте кетейін. Аяғына дейін бірге болыңыздар. Алдымен жемістерімізді тазалап аламыз да, жақсылап жуамыз. Душлакта суун сарқылтып аламыз. Ыдысқа су құйып қайнатамыз. Қайнағаннан соң құмшекер салып, сироп дайын болғанша араластырып отта ұстаймыз. Сироп дайын болғанда жемістерді салып, жай отта бір сағаттай қайнатамыз. Уақыт болғаннан соң оттан алып, ертеңге дейін қойып қоямыз. Ертеңіне тосабымызды қайтадан отқа қойып, бір жарым екі сағаттай қайнатамыз. Жай отта қоямыз. Арасында банкілер мен қақпақтарды залалсыздандырып аламыз. Дайын болған тосабымызды банкілерге құйып, қақпақтарымен жауып тастаймыз. Долана тосабымыз дайын. Бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Каналыма тіркеліп кетуді